Қадырлы көрмен, біздің жаңалықтарымыз әрмен қарай зумдағы сұхбатпен жалғасады. Дәлірек айтқанда электрондық қаржы орталық акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Диас Крамшиев Мырза. Диас Мырза, кеш жарық, даусымыз анық естіле ме? Кеш жарық, иә, естіле. Жалпы біздің тақырыбымыз осы салықтық жүйелер, цифрлық шешімдер, осы көлеңкелі экономикаға әсері ықпалы жайлы. Енді өзіңізге қатысты осы салаға тоқталайық. Дәл қазір жұмыстарыңыз қалай жүріп жатыр? Ұсынылған жобалар қалай іске асуда? Қайырлы кеш. Осы өткен демалыс күндері Қазақстан Олжасабайұлы Бектеновке баяндама жасадық. Қаржы министрлігі баяндама жасады. Қазір цифрландыру саласы қалай дамып келе жатқан, қандай жаңа жобалар бар екен. Бұл жобалардың ішінде салықтық және кедендік әкімшілендіру, бюджетті жоспарлау, орындау және кәсіпкерге арналған бірыңғай жеке кабинет, фискалдық чектерді визуализациялау және бұдан да басқа үлкен ірі жобаларды көрсеттік, баяндадық және керекті тапсырмаларды алып, қазір енді орындаудамыз. Қандай нақты тапсырмалар алдыңыздар үкімет басшысы тарапынан? Қазіргі кездегі жаңа айтып өткенде кәсіпкерлерге арналған бірыңғай жеке кабинет жобасын енгізу, фискалды чектерді визуализациялау, бюджетті онлайн мониторингтеу, ұлттық бухгалтерия, мемлекеттік жоспарлау ақпараттық жүйелері қазіргі жасалып жатқан жұмыстарды бекітіп және қай бағытта даму керек екенін тапсырмаларымызды алдық. Жалпы кәсіпкердің бірыңғай жеке кабинет жайлы айтылып қалды, өзіңізде жаңа байқадым, айттыңыз. Кәсіпкердің жеке кабинет дегеніміз не? Жалпы ол кәсіпкерге қандай пайдасы бар? Үкіметпен, атқарушы органдармен, кәсіпкерлердің арасындағы қандай бір жұмысты жеңілдете ме? Сол жайлы толығырақ айтып берсеңіз. Иә, әрине, бүгінгі күні кәсіпкерлер қаржы министрлігімен 6-7 ақпараттық жүйесі арқылы ақпарат алмасады, тапсырмалар береді. Сондықтан ол әр жеке кабинеттің логин бар, ролін білу керек, ішіндегі жүйенің қай жерде қандай тетік бар екен білу керек. Соның бәрін мониторингтап, бақылап отыруға жет. Ол кәсіпкерлердің біраз уақытын алады және біраз қиындықтар туғызады. Сондықтан кәсіпкерлер қаржы министрлігімен бір ғана нүкте арқылы, бір ғана жоба арқылы қарым-қатынас орнату үшін біз кәсіпкердің жеке кабинеті жобасын ұйымдастырдық. Қазір қаңтар айынан бастап, немесе келесі жылдың бірінші кварталында жаңағы аталған 6-7 ақпараттық жүйелердің жеке кабинеттері бір ғана жерде қолжетімді болады. Олардың ішінде жаңағы сатып алу ақпараттық жүйесі, шот фактуралар ақпараттық жүйесі, немесе жаңағы қаржы немесе кедендік әкімшілендіру ақпараттық жүйелері, барлық осы ақпараттық жүйелерден кәсіпкерлер бойынша мәлімет бір жерге ғана келеді. Сол бір жерден ғана кәсіпкер өзінің мәліметтерін көріп, өтініштерін бере алады, тапсырмаларын бере алады, немесе төлем жүргізе алады. Біз сол олардың кәсіпкерлігін, жұмыстарын жеңілдетуге жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы онлайн бюджеттік мониторинг деп осы үкімет басшысы берген тапсырмада тайға таңба басқандай көрсетіліп тұр. Жалпы бұл қандай мониторинг, басқадан қандай айырмашылығы бар? Қазіргі таңда осы жүйеде жұмыс істеу және әрмен қарай осы қызметті жалғастыру үшін біршама цифрлық шешімдер қабылданып жатыр екен. Енді менің сұрағым мынандай: онлайн бюджеттік мониторинг дегеніміз не? Ол қалай іске асады? Қашан іске қосылады? Онлайн бюджеттік мониторинг жүйесі қазіргі таңда жұмыс істеп тұр. Біз оны әрі қарай да дамытудамыз. Оның ең
негізгі мақсаты біздің мемлекеттік бюджеттің дұрыс және эффектісін көрсете алатындай жұмсалу. Және оны қайда жұмсалып жатқан, не үшін жұмсалып жатқан, соның бәрін қадағалап, алдын ала кейбір заң бұзушылықтарды жүргізбеу үшін біз тексерістер жүргіземіз. Және егер ол дұрыс бағытта жұмсалмайтын болса, біз оған бағыт қойып, ақшаның қаражаттың кетпеуіне ықпал етеміз. Диасымызға уақыт бөлгеніңізге, дұрыс жұмсалуын мониторингтаймыз. Сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермен, бізбен сұхбаттасқан электрондық қаржы орталығы акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Диас Крамшеев мырза.